Ақштың атақты Nasdaq компаниясы Астана халықаралық қаржы орталығымен бірігіп жұмыс істейді. Бұл туралы Нұрсұлтан Назарбаев пен аталған компанияның президенті Адина Фридманның Нью-Йоркте өткен кездесуі барысында белгілі болды. Мемлекет басшысы шетелдік компанияның жетекшісіне бұл шешім Астана халықаралық қаржы орталығымен оның серіктестерін ынталандыруға сеп болатынын айтты. Ал Nasdaq жетекшісі орталықтың даму жоспарын қолданатындығын айтып, қазақ биржасын озық технологиялармен қамтамасыз етуге дайын екендігін жеткізді. Искренне приветствую вас. Ваше решение работать в Казахстане в финансовом центре Астана мы приветствуем. Вы, конечно, знаете, что мы создаем все благоприятные условия для тех, кто будет работать. То, что ваша компания Nasdaq решила работать у нас, это, я думаю, хороший стимул для всех других компаний. Надеемся, что те, кто с вами работает в Америке, в Европе, будут заинтересованы казахстанским центром финансов. Біз Қазақстанның халықаралық қаржы орталығын дамытуға бар үлесімізді қосамыз. Жұмысын жүйелеуге атсалысамыз. Орталықтың даму жоспары біздің көңілімізден шықты.